Золт бауырым берекесін берсін, машина зыңдай 5 жыл гарантия берем, ешқандай түртпемнесің ғой. Бензинді толып тұр, магнитофоны ұрып тұр, короче. Просто асты шірік демесең, атақ бәрі нормально. Асты шірік па не? Мен шірік дедім бәне. Шірік емес, родной. Не ғой? Шіреме деп атқам ғой, родной. Шіреме просто 4 сен оған кезде кейбірде шіреніп кетеді ғой. Сол шіреме деп атқам ғой, родной. Так, братым, маған машина ұнап тұр негізі. Бірақ сонда да братыммен бір хата хабарласып алайын, иә? Сосын обязательно хабарым беремін. Ұнап тұр маған. Ше, бауырым, сөйтсейші. Ақылдас ол, асықпа. Ешкіммен ақылдас, отбасыңмен ақылдас, коллегаларыңды жинас жасап ақылдасып аласың ба? Өзің білесің, бірақ бар ғой, мен сен айтайын. Действительно, мына машина бар ғой, мықты, мен сен айтайын. Алсаң өкінбейсің. Қимай тұрып біз бар ғой, даже саған ше. Өзің аққуын жеткесің, қаяқты көсің? Ақтөбең кім ол мен? Ақтөбе? Ақтөбе дейді, что там? Жігіттер, короче, машиналар маған ұнады. Бірақ бір-екі жерін жасату керек қой, білесіңдер ғой. Давайте 950-ге беріңдер. 950? Жынды қалдым бар, родной. Ялсай кішкене. Бір келі картошка алып тұрсың ғой. Айттым ғой, вообще краскасы түртілмеген, ұрылмаған, соғылмаған. Коробкасы вообще теппейді. Моторын көрсең вообще май жемейді. Вообще қодыр жолға түскірмеген ғой. Тіке барады да, тіке қайтады. Вообще түртілмеген машина. Зыңдай ғой машина. Братан айтып тұрмын ғой, берейін 950-ге. Чой, кетші, жынды қоған ба? Не деген адам? Вообще түсінбейтін, айтып тұрмын ғой, вообще соғылмаған деп. 950 нес? Вообще неге қатып қоған адамсың? Қай жақтысың өзі? Шымкент? Өзіміздің тамырлар екен ғой? Айтпеспен бағына бір. Тамырлар ғой, 6 миллионға. Қалай? Кеше ғана өзіміз миллион жарым қалдық қой. Миллионға қалай бересің? Жігіттер, Шымкент, біз өзіміз, зиомамыз, 950-ге беріңдер. Кешкі сауда ғой, базарда тұрық, тем более. Айтып тұрмын ғой, тамырлар ғой, родной жерлесіміз ғой, өзіміздің туған жеріміз ғой. Жақсы сөзі бар қазақта, туған жердің ауасында шипа, жуасында тәтті деген. Жоқ еді, жақсы жігіт деп атқан бұрыс, жақсы жігіт деп атқан. Мақалда қателесіп отқан жүрсің ба? Вообще келмейді ғой мақал. Сол қателесіп кеттім, береге, родной ғой, өзіміз зиома ғой, берек, шымкентскілер ғой, тамырлар ғой, тамырлар. Зиома олса, кессің ауызы алсын. Осыға беріп тұр екен. Қай жақтысыңдар? Ақтау ол. Ақтау? Өзіміздің родной зиома! Екеуміз ақтау іскеміз ғой білесің ба? Ақтау іскеміз ғой біздер. Берек, миллионға берекші, миллионға. Кессің ауыз, берек, миллионға берек. Саған беріп тұр ғой, родной. Берек, жүзім жылы. Жарқын адам екенсің, добрый, дұрша екен ғой. Щедрый, лет екен ғой. Сол ғой, жаңа ғана ше, айтшы, өзің айтшы. Жаңа ғана 1.200.000 жылға біреу еңбектеп, жылап тұрып келді. Жылап келді ғой, білесің ғой, Жылап келді ғой, еңбектеп тұрып, бермеді ғой. Миллионға берек саған, родной. Добрый, душа, щедрое лето, никто солнышко отыр екенсің ғой. Мен Қызылордамын ғой, братан. Қызылорда? Екеуміз Қызылордакіміз ғой. Байқоңырды білесің ар жағында. Байқоңыр ма? Зиома. Зиома ғой мынау. Болды ғой, родной, саған миллионға беріп тұрық қой. На миллионға ал. Рубль 200 рубль ғой, 200 рубль ғой. Білеміз ғой рубль, білесің ғой, мы понимаем рубль. Ассалаумалейкум. Саламатсың. Вообще мен объявление бойынша салынып тұр едім. Машинаны көрсем бола ма? Сіз біз тұрған жерге келе аласыз ба? Нұрылтау бизнес-центрдің парковкасына 5 минутта, осымен жүрсіз ба? Сөйтсе, аға жақсы. Осымен жүрген? Не, қыз бекен не хозяйны? Мақ келісуге қиын болатын болды ғой, Тәуекел, не істейміз? Көрейік. Бірақ бүгін сауда жақсы болды, Бүгін сауда жақсы болды, зор болды. Сол машина емес па? Сол сияқты. Boyasız ömürde sen gelip sen dedin Önümden evine özüne demeli Şok sözüm vakıttı tek sağın tennedi Жанымның айқайын тек саған айтайын Ұғынсаң қасыңда боламын әрдайым Сөзіме сен менің Sen
Сен жынсың ба? Саған әшейін Далиев құйып берші деді ғой. Шөлдеп кеттім, брат. Ренжімеңші шапшы, я. Шөлдеп кеттім да просто ше. Жақсы апшы, ешче алатын болса хабарласамыз. Номеріңіз бар ғой ешче. Сен жынсың ба сен де? Шөлдеп кеттім. Шөлдеп кеттім. Шындық қалдым, я. Шөлдеп кеттім да просто ше. Құсым тұр адной. Сары шапып отыр. Кез деген любой адамыңды емізіп жіберетін екі нағашың еді. Осылар рас па? Кез келген көріпкелдердің барлығын алдап жүреді дейді ғой. Көріпкелдер рас болса алданбайтын еді ғой. Қарап тұр. Ассалаумағалейкум, ағасы, жаным, тәтем. Сізді көргенде бар ғой, әкем көргенде қуанамын ше. Сөзіңіз сондай жарқын бар ғой. Ауғар тастай болып алыстан жарқырап тұрады ғой. Қалай өзің нағашы ғой, ауырмай сырғамай нормально жүрсің бе? Жақсы. Примерно мынауысы 3-2 сүттен, мынауысы ең қоюына 6% сүттен еміз жерді ғой. Екеуі 2 литрден еміз жүрді ғой сен? Еміп қалдым, байқадың ба? Еміп қалдым. Мына сүт ше, ақ болып қапты. Не ғой, сырады өтейін, сүтке рахмет, ақша жоқ, машина кілтін бермеймін, қайта беріңдер. Боптан да нағашы, біз базар жаққа қарай түсіп баратқанбыз ғой сол. Сіздермен жетіп қаламыз ба деп ойлағанбыз ғой. Байқадым ғой, байқадым. Жақсы. Жарайды, сау болыңыз. Магазинге қойдақшы. Е, жүр. Жақсы екен, ә? Жақсы екен. Аты Нұрсұлтан емес па? Білмеймін ғой, Нұрсұлтан жақсы екен шығар. Жақсы екен негізі бір ауа керек қой, ә? Бәрі осында біледі ғой қазір. Бір ауа керек. Жомарттың баласы емес па? Сол ғой, сол. Талтаң етіп келді ғой, түсін өткен соған отқан ғой қарасай. Ей! Жомартович! Бері кел. Түсін өткен отқан ойым, ә? Бала. Уалейкум ассалам, қалай жадай? Жақсы. Құтты болсын, талтаң етіп ғой, ә? Бір аға соп бірдеңе берсейші. Бер. Молодец, осы 5 теңге саған папаңа сәлем айт үйдегілерге. Үйдегілер бәрі жақсы ма? Иә. Ай, молодец. Не аласың енді 5 теңгеге? Самокат ал. Самокат? Қой, мәке, қой. Не қой? Өзің балаң ғой, жаның ашысың да, жынды қаласыңдар ма? Қарашы, мына самокатта Төреғали Төрәліші, әнші. Төреғали Төрәлінің өзі мінген осыны. Білесің ба? Ең қымбат тұр. Мен негізі 50 мың теңге сатамын деп ойлағам. Саған бір жомарттың боласың ғой, 5 мың теңге сатам аласың ба? Иә. Әкел. Давай, үйдегі сәлем ететін ғой. Айтпа. Папасы білмейтін жер, жомарт, білмейтін жер. Білмеймін ғой. Білмейтін жер. Не болыпты? Жүре тағы бір машина көргенім, соны көріп қайтайық. Осы машина ма? Осы ғой. Звонок қойдың ма хозяйна? Звонок па шат. Просто есік болып тұр да. Сол ғой, есік болып тұр ғой, баллондарын қарасай. Қанша деп жатыр бағалары? 1,8 миллион дейді. Нормально түсіруге болады. 1,5 миллион ма, бір түсіріп алайық, ә? Конечно. Бірақ жақсы сияқты ғой. Кузов нормально? Қанша? Нормально. Сен туралы мәңгілік қалар әнді жазғым келеді әдемі Мона Лиза деңгейде суретіңді салғым келеді